Облыста 12349 оқушы контингентмен 302 мектеп жұмыс істейді. Апатты мектептердің мәселесі жайлы мектеп пилоттық ұлттық жобасы шеңберінде және білім беру инфрақұрылымын қолдау қорының қаражаты есебінен шешіледі. Ағымдағы жылы күрделі жөндеу жұмыстарын жүргізуге 11 білім беру мекемесі анықталған. Сондай-ақ ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында 5 жобаға арнайы қаражат бөлінген. Ағымдағы жөндеу жұмыстарына 2023 жылы 140 мектепке 274 жоба бөлінді. Бүгінгі таңда 156 жоба аяқталды, 20 жоба 80%-дан 95%-ға дейін, 17 жоба 50%-дан 80%-ға дейін. Ағымдағы жөндеу жұмыстарын аяқтау 2023 жылдың 25 тамызында жоспарланған. Жылыту маусымына да толық дайындық жұмыстар жүргізілуде. Жылыту маусымына дайындық 97%-ды құрайды. 2023 жылға жылу жүйесіне ағымдағы жөндеу жұмыстарын жүргізуге және 36 мекемеге арналған қазандықтарды орнатуға 39 жобаға арнайы 112 миллион теңге бөлінді деп атап өтті білім басқармасының басшысы Нұржан Ахметқалиев. Пәндік жаңа модификациялық кабинеттермен қамтамасыз ету 65%-ды құрайды. Биылғы жылы ауылды елді мекендердегі мектептерді жаңа модификациялық кабинетпен қамтамасыз ету үшін жаңа 36 кабинетке қаражат бөлініп, қазіргі таңда кабинеттер білім беру мекемелеріне жеткізілу барысында. Ол 36 кабинет, атап айтсақ, 10 кабинет биология кабинеті, 10 физика кабинет, 10 химия және 6 STEM кабинет. Бұл осы 36 кабинетке мемлекеттік бюджеттен 408 миллион теңге қаражат қарастырылған болатын. Үлкен біздің облысымыздағы тағы бір мәселелердің бірі, ол ерекше қажеттілігі бар балаларды білім берумен қамтамасыз ету. Бізде 42 айында осы мақсатпен облыстық ПМБК дейміз, балаларды қолдау орталықтары және аутизм орталығы ашылады. Қарағайлы ауданынан қазіргі таңда жөндеу жұмыстары жүргізілуде. 42 айында арнайы аутизм орталығының ашылуы жоспарланған. Жыл сайын өткізілетін білім саласы қызметкерлерінің дәстүрлі тамыз кеңесі биылғы жылы 24-25 тамыз күндері «Әділетті Қазақстан, сапалы білім, адал ұрпақ, табысты ұлт» тақырыбымен Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың тапсырмалары аясында білім саласындағы өзекті 20 тақырыптық бағытта бір өңір бір бағыт ұйымдастырылып өткізіледі. Осы жылы өткізілетін тамыз кеңесінің ерекшелігі облыстық, аудандық емес, тек бір рет республикалық деңгейде өткізіледі. Ал біздің облыста 24 тамыз күні оқуға құштар ұлт тақырыбымен панельдік секция отырыстар өтеді. Жалпы бұл тамыз кеңесінің туралы өткізілуі туралы тағы бір айта кететініміз, әр облысқа, яғни Абай облысына 24-25 күндері 150-ден астам басқа 19 облыстың өкілдері қатысатын болады. Білім беру саласының қызметкерлері, кітапханашылар әртүрлі деңгейдегі осы тақырыптың мазмұнын ашатындай тұлғалар қатысады деп күтілуде. Оқу жылының басында оқулықтармен қамтамасыз ету 100%-ды құрайды. 2023 жылы 246778 оқулық сатып алу қарастырылған. Шілде айында дайындау және тасымалдауға келісім шарттар жасалды. Әлеуметтік қорғалмаған отбасылардан шыққан балалардың саны 23158-ді құрайды. Мектеп формасын сатып алуға, ыстық тамақ ұйымдастыруға, жолдама алуға жалпы білім беру қоры бойынша 3,478 миллиард теңге қарастырылды. Мектебі жоқ 132 елді мекеннен 2809 оқушы тасымалдаумен қамтамасыз етілді. 111 автобус жұмылдырылды. Оның ішінде соңғы 5 жылда 19-ы сатып алынды. Облыста жалпы контингенті 20 000 студент болатын 37 колледж жұмыс істейді. Ағымдағы жылы техникалық және кәсіптік білім жүйесі бойынша облысқа 5500 грант бөлінді. Қазіргі уақытта құжаттарды қабылдау жүргізілуде. Оқу жылына дайындық мәселесі жіті назарда. Аяулым Рахымжан, Галижан Сакен, Фарлан Исак, Фарнай ТВ, Калта телеарнасы.